Түлкібастықтардың қуанышы еселі. Қос қосынан әлеуметтік нысандар ел игілігіне беріліп жатыр. Соның бірі бұл жолы Жабағыл ауылында 100 орындық балабақша өз бүлдіршіндеріне есігін айқара ашып отыр. 214 миллион теңгеден астам қаржыға тұрғызылған нысанның құрылысын Үйтас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. Сонымен қатар Сарытөр ауылының төрінен 150 балаға арналған су жаңа мектеп бой түктеді. Білім ошағына жұмсалған қаржы 302 миллион теңгеден асады. Айта кетейік, Түлкібас ауданының әрбір ауылында көпке үлгі болар істер демеушілер есебінен де жергілікті атқарушы билік тарапынан да оңды атқарылуда. Моно қалалардың санын көбейтіп ауылдарды көркейту мақсатында жасалып жатқан жобалардың арқасында бүгінде тау халқы көгілдір отынмен толық қамтамасыз етілген болатын. Саябақтар мен спорт алаңшаларда бой түктеп көпшіліктің сұранысын қанағаттандыра бастады. Енді міне әлеуметтік нысандар әр даталы күнде халық игілігіне беріліп отыр. Ауданда тағы 8 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Ауданымызда бүгінгі таңда 3 мектеп, 1 балабақша ашылып жатыр. Жылдың соңында және 4 мектеп, 2 балабақша беріледі. Ол деген сөз 90%-дық мектептер мен балабақшаның саны түгелденген. Осы жерде өсіп өніп, осы жердің төңірегінде ауыл шаруашылық мақсатындағы бау өнімдерін егіліп, ауылдың жаңарғаны, осы көшелердің кеңейгені, бүгінгі таңда үйлердің саны амандық болса, мына іргелес жатқан жерде ойын площадкасын салып, одан кейін жаңадан больница ғимаратын салып беріп, осы ауылды нақты алдыңғы қатарлы ауылдардың қатарына қосады деген үлкен сенімімз бар.